Арнамызға енді қосылған көрермендерімізге қайырлы таң дейміз, қасиетті жұма қабыл болсын. Ал бізде студияда қонақ бар. Су тасқынына қарсы комиссия штабының басшысы Нұрашев Бекболат Мырза. Саламатсыз ба, қош келдіңіз. Қайырлы таң, көңіліңіз қалай? Керемет. Бекболат Мырза, бірден сұрағымызды қояйық. Бүгін Ақтөбеде су тасқынына қарсы штаб өз жұмысын бастайды екен. Қаламызда биыл қанша бекет жұмыс істейді? Қай уақытқа дейін созылады? Бізде қалада жылда белгілі бір ғана штаб жұмыс жасайды. Комиссияның сол халықтың назарына телефондарын айтып өтсем, 24-18-43, 24-18-48 осы екі телефон номер арқылы біздер халықтан қоңырау қабылдаймыз. Сол бойынша комиссия жұмыс жасайды. Тиісті қандай көмек қажет көрсетеміз. Жалпы енді осы мамандардың айтуы бойынша әсіресе қауіптай, соның ішінде сәуір айда қалай болады, сол жөнде айтсаңыз, қар еріп мүмкін су кету болжамы бар ма? Болжамы қазір ауа райы біздерге өте жақсы көмектесіп тұр. Күндіз аздап жылығамен, түнде аяз беріп тұр. Сол себепті қазір қардың еруі де өте баяу. Келесі алдымыздағы сәуір айында да осы бас жақтарында осындай ауа райы байқалады. Сол себепті қар еруі баяу болғандықтан қауіп әзірге байқалмайды. Дегенмен де штаб өзін жұмысын жалғастырып, осы қауіптің алдын алу бойынша тиісті шаралар атқара береді. Қандай шаралар мысалы? Ол мысалы үлкен су келген уақытта каналдар қазу, немесе жаңағы қапшықтар мен құм толтырылған жабу, бөгеттер жасау, осындай жұмыстарды атқарамыз. Ең бастысы біздің міндетіміз халықты аман алып қалу. Қадірлі көрермен, мына қаламыздың шет жақтарында тұратын көрермендеріміз көріп отқан болса, су тасқынына байланысты мәселелеріңіз болса, бізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс телефонымызға бүгінгі біздің қонағымыз су тасқынына қарсы комиссия штабының бастығы Нұрашев Бекболат Мырза. Біз сауалымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Бекболат Мырза, жылда су тасқынына қарсы штаб жұмысын алдын ала ұйымдастырып, осы су тасқынына қарсы жұмыстарын бастап кетеді. Биыл қанша техника, қанша адам күші жұмылдырылып жатыр? Биылғы жылы көктемгі су тасқынына қарсы 200-ге жуық техника жоспарланып, қазір жұмысқа кірісіп жатырмыз. Оның ішінде 100-і су соратын техникалар болса, қалғаны ауыр техника. Ол краны бар, оның бульдозер бар, тағы басқа техникалар. Сосын 100-ге жуық адам жұмыс күші жоспарланып, сол қазір жұмыстар жүргізіп жатырмыз, дайындық жұмыстар. Төтенше жағдайлармен, күресу мекемелермен байланыстарыңыз қалай? Сіздермен бірігіп жұмыс жасауда ма? Міндетті түрде қоян қолтық жұмыс жасап келе жатырмыз. Оныншы жылдан бергі ол әрмен қарай жалғаса береді. Бекболат Мырза, осы жоғарыда айттым ғой, әсіресе көрермендеріміз көріп отырса, саяжайларда тұрып жатқан адамдар үшін, әсіресе осы көктемгі көптеген қиындықтар болады. Жалпы саяжай аймақтарын биыл қамту жұмыстары қаншалықты? Осы жөнінде жүргізіліп жатқан жұмыстар? Саяжай аймақтарын жылда біз ескерту жұмыстарын алдын ала жүргіземіз. Көктемгі су тасқынға ең басты әрбір адам не істеуге міндетті, қалай қорғану қажеттілігі туралы ескертеді. Негізі өздеріңізге белгілі, саяжай ол тек маусымдық қана. Ода негізі қысқы мезгілде тұруға болмайды. Дегенмен де біздің тұрғындарымыз, көптеген тұрғындарымыз сол аудандарда тұрып жатыр. Алдын ала ескерту жұмыстарын жүргіземіз. Егер үлкен көлемде су келіп, өзендер көтеріліп, саяжайларға су келсе, онда міндетті түрде эвакуация жұмыстарын жүргіземіз. Егер де біздің тұрғындарымыздың үйлерін су алып кетіп жатса, сіздерге қалай хабарласуға болады? Нақты мекен жайларыңызды айтып өтсеңіз осы орайда. Иә, мысалы жаңағыдай Құдай бетіне әрі қылсын, мысалы, бірақ су келіп қалады, сондай жағдайда қандай адамның жеке өзінің әрекеті қандай болу керек? Немесе сондай уақытта сіздерге қалай хабарласқан жөн? Әрине, қалай хабарласқан жөн дегенде хабарласады ғой, байланыс телефондары, бірақ тез арада келе ме, немесе жеке басының адамның сол жөнінде айтып өтсеңіз? Енді ол ереже бойынша белгілі, мысалы, әрбір адам ең бастысы, жаңа осы айтқанда паника дейді ғой, паникаға берілмеу керек ең бастысы. Сосын өзіне қажет құжаттарын, киім кешегін алып шығу керек, егер үлкен су келген жағдайда. Негізі қала аумағында ондай негізі тіркелген жоқ, дегенмен де сақтықта іс шараларын атқаруға тиісті. Ең басты өзінің күнделікті қажет затын тек алып, киім кешегін, тамағын дегендей алып шығуға міндетті. Сосын жаңағы жоғарыда айтқан телефондарға
хабарласып, жағдайды түсіндіру. Штабтың жұмысы сол, оның тез әрекет жасап, шұғыл іс-қимылдар жасау, ол кісіні аман алып қалу. Су тасқынына қарсы штабтың жұмысы қай уақытқа дейін созылады? Негізі ол ауа райына байланысты, соңғы қоңырау түскенге дейін штаб жұмысын жалғастыра береді. Қала ішінде, қала сыртынан бөлек, қала ішінде қаншалықты сіздердің жұмыстарыңыз жүргізіліп жатыр, арықтармен? Қазіргі уақытта біздер дайындық жұмыстарын уже аяқтау кезеңінде жүрміз. Бүкіл 5 селолық округтерде жұмыстар атқарылып, оның атқарылған жұмыстар ол табиғи су арықтарды қардан тазарту, қоқыстардан тазарту, құбырларды тазарту, қар шығару жұмыстары, ол сыртқы жақтың, ол жұмыстарды қазір бүгінгіде толығымен аяқтадық. Енді қазір қаланың ішіндегі дайындық жұмыстар. Әсіресе бізде қай аудандар, мысалы көбіне халықтың аузына Мәскеу ауданы, Құрмыш ауданы. Енді Мәскеу ауданы, өздеріңіз білесіздер, жылда бір қауіпті аймақтардың қатарына кіретінде, ең бастысы бізде көктемгі су тасқының алдында қар шығару жұмыстары жүргізіледі. Ол ақпан айында біздер бастап кеткен болсақ, қазір аяқталу кезеңіндеміз. 600 мың текше метрден астам қар шығарылып үлгерілді қалады. Бұл үлкен көлемдегі қар. Көптеген көшелерді қамтылдық. Себебі көп тұрғындардан телефон шалып, звондап жатады. Көбінесе қар шығаруға қатысты. Себебі барлық көшені, жаңағы қаланы қамту мүмкін емес, себебі барлық көшенің қары ерген уақытта ол сүйді су алып кетеді деген сөз емес. Себебі алдын ала қар шығарардың алдында көшелердің тізімі дайындалды. Қай көшелер суға үйлерді су басып кетуі мүмкін деген. Жылдалықты уже біздерде тәжірибе бар, қай көшелерді шығарылып жүрген, биылғы жылы қосымша көшелер қосылды осы себепті. Сол себепті биыл ешқандай қауіп қаланың ішінде жоқ. Бекболат мырза, наурыз мерекесіне де санаулы күндер қалды, осы атаулы мерекеде ауа райы қалай болады деп болжануда? Ауа райы осы мына бүгінгідей деп отыр. Қазір қазгидрометтің жаңағы болжамы бойынша, тексеру бойынша күндіз аздап жылынғанмен түнде аяздар әлі де кетпейді. Ол сәуір айының басында да осы ауа райы байқалады. Бекболат мырза, осы мысалға көбіне көп тағы да бір айтып өткен жөн шығар. Көрермендерімізге бір хабарлап жіберсеңіз, байланыс телефондарыңызды алдағы уақытта қауіпсіз болса да, қазір ауа райы аяқ астынан ғой өзгеруі. Штабтың телефондары 24-18-43, 24-18-48, осы екі телефон номер арқылы хабарласуға болады. Бүгіннен бастап штаб жұмысын бастайды, қазір түске таман ашамыз, сосын әрмен қарай бірге. Егер қажеттілік болып атса, штаб тәулік бойына жұмыс істеуге. Тәулік бойына жұмыс істейді. Ал бұлай телефон нөмірлеріңізден бөлек, адам жеке арызымен, жеке бас мәселесімен, яғни осы су тасқынына байланысты жеке бас мәселесімен келе алады ма? Міндетті түрде. Қайда жолға алады? Ол уақытта бізде мекен жайын айтайын, Молдағылыға 50, қазір Табыс Ақтөбе мекемесі орналасқан, соның ауданында. Соның ауданында адам қабылдайсыздар? Адам қабылдаймыз. Жалпы біздің бүгінгі тақырыбымыз да көктем сөз үшін есімен ерекше басталды. Биылғы жылы біз мысалы штабты өте ерте ашайын деп отырмыз. Өткен жылдары білесіздер, бірінші мамырда ашылған, наурызда ашылған болатын өткен жылы. Биыл енді шамалы ауа райы әлі де соншалықты қоңырау түсіп жатқан жоқ, қатты еріп жатқан жоқ. Бір сөзбен айтқанда қоңырау жоқтың қасы. Дегенмен де алдын ала ашып атымыз, алдымызда үлкен мейрамдар келе жатыр. Сол мейрамның алдында халық жақсы демалыс үшін, соның барлығын қадағалау үшін. Қадағалау үшін. Осы жоғарыда өзіңізде айтып қалдыңыз, биылғы жыл жалпы сіздер үшін де, халық үшін де қолайлы болып жатыр. Өткен жылғымен салыстырғанда қандай қиындықтар болды? Әсіресе мысалы енді ауыз толтырып айтатындай, сіздердің жұмыстарыңыз қандай, немесе бір әттең ай дейтіндей қай жылдары болды, қай тұстары, мысалы былтырғымен салыстырғанда алдыңғы жылғымен? Өткен жылмен салыстырған уақытта, өткен жылды білесіздер, қар көлемі өте 3 есе нормадан көп болды. Биылғының өзінен көп болды. Былтырғы жылы келген судың көлемі де үлкен көлемде болды. Өзендердің толуы да 2-7-ге дейін оның деңгейі түспей тұрды. Оны білесіздер.
сосын ауылдық жерлерде қиындықтар болды. Ол мысалы Ақшат ауылына алуға болады. Ол новый елді мекендегі шестихатка дейміз, квартал, немесе Бірлік ауданында осындай қиындықтар туғызды. Сосын Сазды ауылына жақын саяжай аумақтарында болды, Малбазардың аудандарында. Осындай ол негізі аса қауіпті біздер дала суынан күтеміз. Дала суынан. Соған өте қатты дайындалып, соған нық дайындалып отырамыз. Ең қауіп сырттан келеді. Я Бекболат Мырза, бізге келіп, сүпелі сұхбат жүргізгеніңізге рахмет. Осы көктем мерекесі жұмыстарыңызға сәттілік болсын, ел аман, жер тыныш болсын. Міне, қадірлі көрермен, біз сіздермен қонағымызбен қоштасқанымызбен біз сіздермен қоштасамыз. Керекше көңіл-күй көктемнің көңіл-күйімен қайта жүздесетін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар.